20 ғасырдың ең ауыр кезеңдерінің бірі КСРО-дағы жаппай депортациялау. 1941-44 жылдар аралығында Сталиннің бұйрығымен кәріс, неміс, ингуш және басқа да халықтарды өз отандарынан айырып, күштеп көшірді. 500 мыңға жуық халық Орта Азия мен Қазақстанға жіберілді. Сөйтіп, Қазақстан олардың ортақ мекеніне айналды. Бүгінде қазақ жерінде бейбітшілік пен татулық орнағанымен, өткеннің ауыр күндерін ұмытпау біздің басты мұрамыз. Отызыншы жылдары аяғында Совет одағының саясаты көбінесе күмән келтіретін халықтарды мемлекеттің ішкі жағына көшіру саясаты басталады. Себебі арасынан шпион, диверсант шығуы мүмкін, ертең сатып кетеді деген оймен талай күнәсіз халықтар Қазақстан, Сібір жерлеріне көшірілді. Ең алғашқы болып 1938 жылы корейцтарды қиыр шығыстан Хабаровск, Владивосток облыстарынан Өзбекстан жеріне және біздің Қызылорда, Шымкент, Алматы облыстарына көшірілді. Кейіннен соғыс басталған жылдары, 41 жылы, Совет одағының батыс облыстарынан, ол Сталинград облысты, Литва, Латвия, Эстониядан, батыс Украина, Белоруссиядан поляктарды, литовец, эстон, латыштарды, еврейлерді және немістерді 1941 жылы көшіре бастады Қазақстан жеріне. Соғыс басталғаннан кейін Гитлер Украина маңайына келгенде немістердің көбін көшірді осы бері қарай Қазақстанға. Көбінесе ол біздің солтүстік Қазақстан, орталық Қазақстан, шығыс Қазақстан жерлеріне аударылды. Кейіннен соғыс, Ұлы Отан соғысы Кавказ өңіріне жете берісте Кавказ халықтарының көбі 1944 жылы 23 февральдан бастап жер аударылды осы жерге. Бір түннің ішінде бүкіл Чечен елі, ингуш, дагестандарды пойызға мінгізіп, бүкіл Совет одағы арқылы, Семей, Аягөз арқылы алып келіп, осы біздің соның ішінде Ұржар жеріне де көшіріле бастады. 3 айлық келіп білме сол жақтан. 44 жылы. Сол әкемнің айтысы бойынша барлық райондарға, ауылға Совет үкіметі приказ берді дейді. Мешіттің алдына, мектептің жанына түгелдей жиналсын адамдар, ойын сауық болады деп. Бәрі түгелдей жиналып, ойын сауық орнатты дейді. Орнатқаннан кейін, бір аз уақыттан кейін қатты дыбыстар шығып атылды дейді. Бізді 3 қоршап алды әскер дейді. Соның ішіндегілер түгелдей үй-күй бәрі қалған. Ағайын туысы айырылып қалған. Түгелдей жинап алып дейді. Вагонға товарнекке апарып бізді тиеді дейді. Товарнекке тиегенде соғып иттерменен аттар мылтықтарменен ұрып бізді дейді. Бәрін вагонға әкеп тықты бізді дейді. Сонда үй-күйден қалған адамдар, ағайын туыстан айырылған адамдар вагонда шыдай алмай қайтыс болған адамдар болды дейді. Вагондар келе жатқанда қай жерге станцияда тоқтаса, өлген адамды сонда тастап кетеді екен. Ішінде күніне бір рет сұйық тамақ береді дейді.
қалай айтамыз енді. Балалардан ұят болса да, дәрет отыратын орын жоқ дейді. Бізде ол мәселе өте ұят. Соған шыдай алмай, адамдар өте қиналды дейді. Сон неше күндей товарнекпенен бізді айдап салып, қызыл әскерлер аягөзге әкеп түсірді дейді. Содан кейін біз аягөздің немеге вокзалына әкеп, вокзалдан түсірді бізді. Содан кейін бір өгіз шанаға отырғызып, семьямыздан көп кісілер ғой, бізден басқа, біз бір семья, одан басқа тағы да көп кісілер болды ғой. Екі өгіз шеккен, бір қазақ дейді, біздің семьямыз үлкен екен, атамыз, апамыз бар екен, әкем інілері бар екен, әкем інісі айрылыққа қалған 4 бала бар екен. Осы семьяны бізге берші деп, сол кісі бізді сұрады дейді. Ол кім? Ол Мұрашбек деген кісі екен, Елтайдікі. Сол кісі бізді отырғызып, арбаға алып кетті дейді. Алып кетті де, үйіндегі жалғыз ешкісін сойып, бізді қонақ қылды дейді. Не тамақ жоқ, не су жоқ, ештеңе жоқ. Сол жерде біраз күннен кейін қырыла бастады үлкен кісілер. Бүгін біреу өледі, ертең біреу өледі. Оларды жерлейтіндер не күрек жоқ, не көрін қазатын кісі де жоқ. Содан кейін сол біздің сол партиямыздың ішінде 1-2 жас жігіттер болды, 11-12 жастар. Осыдан басқа жас кісілер болған жоқ. Сол жас ұлдар әлі өлген кісілерді апарып қарға көмеді екен. Содан кейін қарға көмген ертесі күні барса, қасқыр бәрін суырып алған, түгі де жоқ, бәрін жеп қойған. Сонымен сол қардың ішінде қалды бәрі. Соны енді жаз келді, әйтеуір біз қалай тірі қалғанымызды енді білмеймін. Әйтеуір тірі қалдық. Жаздың күні жейтін тағы да түк те жоқ. Содан кейін қораның босағасында торғайдың балапандары бар. Соны суырып, содан кейін бір ыдысымыз бар болатын, бір жасыл күрешке. Сол жасыл күрешке соны пысырып, бәріміз жабылып, соны жарып жедік. Март айында дейді, суық дейді. Кейбіреуінде кішкентай балалар бар дейді. Үстінде киім жоқ, ешқандай жағдай жоқ дейді. Ешкімнің айтатын сөздерін айтқызбайды дейді. Сол колхозға келгенде, сонда енді 1,5 мөлшер, 1,5 жасымдамын. Үй де жоқ. Тастан қалаған, осындай дөңгелек, тастан қалаған қазақ үй сияқты. Даже есігінде есік жоқ. Бір туырлық тұр, киізден жасаған. И ана үстінде тесік тұр осындай. Ана ортасына кішкене от жағып қойған, кішкене ағаштың ұсақ отын жағып қойған. И сол қазақ үйге әкеп біздің бәрімізді тығып отырғызды бізді. Сол жерде отырдық. Сол жерге апарып, сол жерде жерді қазып, үйшік жасап, сол жерге орналастырды дейді. Әкем кішкене сауатты екен, ол кісіні комендантқа қойыпты. Сонда ана кісілерім шақырса келмейді жұмысқа дейді. Ертең қайтамыз, үйіміз қалды, бәрі қалды деп. Мен әкем
жалғыз өгізбенен соқан ұстап, жер жыртып, тақияға бидай салып, егін саламын дейді. Соны әгін жинап ап, нормы менен бәріне бөліп беремін дейді. Әкеміз плотник болды. Әкеміз плотник, шешеміз все простые рабочие, қара жұмыс. Мыңбұлаққа келдік, қырман жанымызда, жаздай біз сияқтағы жас жігіттер, 11-12 жастағы, ана комбайннан өгіз арбаменен бидай тасимыз. Қырманға кеп түсіреміз, кешке шейін. Содан кейін кешке жақын өгіздерді қойы бересің, жайлу керек қой, намал, тойу керек. Содан кейін тамағымызды ішіп аламыз да, жастардың бәрі, немісі бар, қазағы бар, бәріміз жабылып ана бидайды складқа кіргіземіз. Түнгі сағат 11 бе 12 ме әйтеуір. Кешке шейін соны шапқылап, үйге барып жатасың. Біз Елтайда жақсы тұрдық, жалғыз семья. Ол кезде 55-ші жылы қайта приказ шығып, қайтуға ұлықсат берілді ғой. Сонда көбі қайтып, біз жалғыз семья қалып қалғанбыз. Өмірдің ең жас кезі, ең қызық кезі, осы жерде өтті, картегенде Германияға барғанда. Что там делать? Сонымен біз қалдық бәріміз. Елтай бәрі мен туысым қайдыр. Науалы, Малақ. Одан кейін Малаққа тұрмысқа шықтым. 30 жыл сонда тұрдым. Қазақ халқына ең жамандық тілей алмайын. Халқымыз аман болсын. Бәрі жақсы болсын. Қазақ халқының жақсылығы айтып бола алмаймын. Шексіз көп рахметімді айтамын. Өте сыйласып өттік. Әлі де сыйласып жатырмыз. Жаман айтам, мен қазақ жаман деп айта алмаймын. Өйткені алақаннан ет, тамақ іштік. В Казахстане, как казахи приняли чеченцев, ингушей, да не только чеченцев, ингушей, а можно сказать, другие национальности, немцев, корейцев. Многие люди сюда приехали в то время. Вот. И кто бы ни был, где бы я ни был, как бы я ни слыхал от своих предков там, и от других народов, казахский народ принял всех, могу сказать так, не то что гостеприимно, а как своих людей, как своих родных людей принял. Чем это сказалось? Тем, что они делились последним куском хлеба. Вот. Кусок мяса, вот он говорит, варит он мясо кусок, отрежет, говорит, отец мой рассказывал, отрежет кусок, говорит, и приносит нам, говорит. Старик, говорит, принес, говорит, нам, говорит, накорми семью. Вот. И таких примеров очень много. Я думаю, с казахами можно жить. Даже иногда лучше даже. Желаю всему казахскому народу, всему народу оставаться таким же гостеприимным, приветливым, добрым, и чтобы он рос благополучно, полностью благополучие было у него, так, чтобы он всегда был любим также всеми народами, как он любим сейчас. Так, пожелать ему, всему народу здоровья и процветания. Алла тағала бәрімізге жақсылық берсін. Алла тағала елімізді аман қылсын, жерімізді аман қылсын, өзімізді аман қылсын. Береке бірлігімізді үзбесін Алла тағала. Алла тағала не тілеген тілектерің алдарың шықсын. Аман есен болып, бәріміз тату тәтті болып, өмір сүретін болып. Қазақстанда тұрған адамдардың бәрі, барлығы бірдей
bir adamдай көретін болып, Алла тағаламыз бізді сақтап жүрсін деймін. Аллахумма раббана атина фид дуния хасанатан ва қина азабан нар. Ва саллаллаху тағала ва салам ала سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وعلى المرسلين بعد الله الصالحين.